Биылғы жыл ауыл әкімдерін сайлауы туралы заңнамаға сәйкес өзгерістер енген болатын. Алғаш рет әкімдікке үміткер кандидаттарды халық өздері сайлады. Абай ауданына қарасты Арқат ауылына әкім болып 216 дауыспен оза шапқан Ринат Молдаханов тағайындалды. Біздің түсірілімдік топ Арқат ауылына барып, жаңа әкімнің ауылды дамыту туралы жоспарымен танысып қайтты. Жуырда ауыл әкімдерінің сайлауы өткені белгілі. Саяси науқанда Абай ауданына қарасты 5 ауылдық округте сайлау өтіп, 3 әкім өз орындарына қайта ие болып, халық қалауымен 2 ауылдық округте жаңа әкім тағайындалды. Соның бірі Арқат ауылына әкімдікке үміткер 216 дауыспен оза шауып Ринат Молдаханов сайланды. Өздеріңіз білесіздер, осы жақында заң қабылданып, сайлау туралы заңға тиісті өзгерістер енгізіліп, халық өз сайлайтын болғандықтан халықтың ұсынысымен мен осы сайлауға қатыстым. Және сайлаудың мына әділ өткені, тартысты өткені нәтижесін қазір көріп отырмыз. Мен 216 дауыспен ұттым. Екінші орын алған ағамыз Өміртаев Ардаға, ол 200 дауыс жинады. Яғни бұл жерде 16 дауыс үлкен рөл атқарды деп ойлаймын. Жаңа әкім тың жоспарлармен таныстырды. Ауылды дамытамын деген талабы зор. Ауылды ілгерілетуге арналған тиісті бағдарламаларды өз мекенінде тиімді пайдаланып, жаңа жұмыс орындарын ашсам дейді. Нәтижесінде халықты толығымен жұмыспен қамтып, тұрғындармен бірлесе жұмыс атқарып, ішкі мәселелерді өзара шешіп, мал шаруашылығы өнімдерін сатылымға шығаруды жоспарлап отыр. Өзімнің сайлау алды бағдарламама тоқталатын болсам, ауылымыздың әлеуеті зор негізінен. Соны толық пайдаланып, мысалы, қай салада болса да мал шаруашылығы, негізінен мал шаруашылығымен айналысады біздің ауыл. Сол мал шаруашылығына берілетін мемлекеттік тиісті көмектерді алуға қол жеткізсек, шаруалармен бірлесіп, ауыл тұрғындарымен бірлесіп, ауыл тұрғындарымен деп отырғаным, кооператив құру негізінде жаңа жұмыс орындарын ашсақ, жаңа ауылға жем-шөп түсіру мәселесі, көмір түсіру мәселесі автоматты түрде шешіледі деп ойлаймын. Жалпы мемлекеттің дамуы, қалыптасуы ауыл тіршілігімен тікелей байланысты. Қазіргі таңда ауылды дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламалар баршылық және олар жүзеге асырылуда. Мәселен, ауыл ел бесігі жобасы. Архат ауылының тұрғындар саны 898 адам. Егер де халық саны 2000-ға жетер болса, осы жобаға қатысып, ауылдың инфрақұрылымдарын дамытып, халқының әлеуметтік игіліктері мен мемлекеттік қызметтерге қол жетімділігін қамтамасыз ету. Азамат Калымбеков, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.